Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл мен, досым Жан. Бүгін біз Schoolboy ойынын Free Fire'да ойнайтын боламыз. Ең оңайын таңдаймыз. Ендеше бастаймыз. Басталды. Басталды, мына Schoolboy үйіне жүгіріп бара жатыр. X, Y-ке 10-ды қосқанда одан. Қазір компьютерімді қосып алайын. Паролім қандай еді? Паролім Андрей 2002. Мына хоррор ойынды ойнап отырайыншы. Андрей, ойнайсың ба? Ей, мені кім шақырып тұрған? Ей, досым, қалай жағдай? Жақсы, жақсы, Андрей, ойнайсың ба? Далаға шығасың ба? Қазір мен анамнан сұранып келейін. Болды, болды, Андрей, күтем. Қазір анамнан сұранып алайын. Ах. Мама, мама, мен далаға ойнап қайтсам бола ма? Қайдағы дала? Сен сабағыңды оқыдың ба өзі? Бар, күнделігіңді алып кел. Бағаларың тексерейін. Жарайды, жарайды, қазір алып келем. Мә саған, менің күнделігімде екілерді көріп қоятын болды ғой. Мама, міне, алып келдім күнделігімді. Қанеки, тексеріп жіберейін. Түсінбедім, Андрей. Мынау не? Мынау не, екі алғасың? Сен екі алып алып далаға ойнайын деп тұрсың ба? Бар, сабағыңды оқы. Жарайды. Ей, Андрейдің досы! Андрей ойнамайды, бар, қайта бер. Ойнамайды ол, сабағын оқиды. Мә саған, мені ойнауға шығармай қойды. Менде ақылған табыл бар, ойбай, табылған ақыл бар. Қазір мен далаға шықсам, воротаның есігі кілттеулі, ал воротаның кілті әкемнің бөлмесіндегі шкафтың Е, ішінде. Тепсе, мыналар қалай ойнайды? Берсе, пас бер, пас, пас бересің да тебесің, гол болады. Мыналар футболды қалай, қалай ойнайды? Қазір ақырындап отырып барып, сол шкафтың ішінен кілт, міне, міне, кілтті таптым. Міне, міне, осылай пас бер және, және теп, теп, гол! Енді анамнан да тығылып өтіп кету керек. Ақыры гол салды ау. Қазір ауа жұтып қайтайын далаға шығып. Мә саған, мені көріп қоя жаздады. Құт жол, құт жол, ма, мама. Мә саған, сәл қалғанда ұсталып қала жаздадым. Мынау немене, қорқынышты ойын болып кеткен ба? Мына ойынды жалғыз ойнауға болмайды екен. Free Fire'дағы орынбасарым Жамбомен бірге ойнаймын. Осылайша, бүгін біз Schoolboyдағы адамдардың киімін киіп алып, Бермуда картасында тығыл немесе өл ойнаймыз. Қазір ойын девайстарын жаңартуды көптен армандағандар үшін керемет жаңалықпен бөлісемін. Home Credit Bank керемет ұтыс ойынын бастайды. Бәрі қарапайым. Home Credit Банктың Visa дебеттік картасын ашыңыз, 500 теңгеден бастап сатып алу үшін төлем жасап, керемет сыйлықтар ұтысына қатысыңыз. Бас жүлде: 3 миллион теңгеге ROG Арманның ойын жиынтығы, үздік ноутбук Scar 18, монитор, ойын аксессуарларының толық жиынтығы және ойын креслосы. Бірақ бұл бәрі емес. Апта сайын аралық сыйлықтар ойнатылады. Sony PlayStation 5 Slim және PlayStation VR 2. Жеңіске жету мүмкіндігіңізді арттырғыңыз келе ме? Home Credit Instagramда бекітілген жазбаны сторисіңізге бөлісіп, жаңа ROG Ally X ойын консолін ұтып алыңыз. Бас және аралық жүлделердің ұтысына қатысу үшін сипаттамадағы сілтеме арқылы банктің сайтына өтіп, шарттармен танысу қажет. Тіркелуден өту маңызды. Тоқта, тіркелу? Иә, бұл жүлделер жай ғана транзакция жасаған кездейсоқ адамдарға беріліп кетпей, жеңіске шынымен ниет білдіріп, нағыз жүлделерді алғысы келгендер үшін арнайы шарт. Тіркелу өте оңай. Бір екі жолды толтырсаңыз, сіз ойындасыз. Home Credit банктан Visa дебеттік картасын мобильді қосымша, сайт немесе банк бөлімшесі арқылы ашыңыз. Ал картадан 500 теңгеден бастап сатып алу үшін төлем жасап, сатып алулар неғұрлым көп болса, жеңіске жету мүмкіндігі соғұрлым көп болады. Әр апта сайын Home Credit Bank Instagramда 31 шілдеден бастап апталық сыйлықтардың жеңімпаздары жарияланады. Ал 11 қыркүйекте ROG Арман ойын жинағының бас жүлдесінің жеңімпазын жариялаймыз. Сипаттамадағы сілтемелер бойынша тіркелу бетіне өтіңіз, Instagramдағы Home Credit Банкқа жазылыңыз және жүлделер ұтысына қатысыңыз. Жамбо, Ау. сен оқушының киімін киесің, ана қызыл рюкзак киіп алған бар ғой оқушы, сол оқушының киімін киесің, мен папасының киімін киемін ғой. Өйткені білесің ба неге? Мен Free Fire'ның папасымын ғой. Ойбой. Е, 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 Мен е. сонда баласы болып тұрмын ғой да. Иә, сен қазір менен тығылып қашып кетуің керек қой. Қашып кету керек ма прям? Е, енді қашпайсың ғой енді, мен шанс бермеймін ғой саған қашуға, бірақ қашып кетуің керек. Папасы қайсы, анау майка киіп алған ба? Иә, папасы майка киіп алған, сен анау қызыл, міне, мынау, достар, міне, Жамбо мынау скулбойдағы оқушы болып келеді, қызыл рюкзак киіп алған, кәдімгі қызыл рюкзагына шейін киіп алсай, Жамбо, иә. Ал мен мынау майка киіп алған папасы болып келемін ғой, достар. О, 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 достар, міне, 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 көк шалбар. Қазір енді ақ майка тауып алу керек. О, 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 достар, қарасаңдаршы. О, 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 Дусик, қарасай сен мені. О, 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 достар, қараңдар, папасының дәмішінің тәпішкесіне ұқсап қалды, міне, қараңдар. Мен кәдімгі таза папасы болып тұрмын ғой скулбойдың. Е, дерзкий ғой, қарасай, тура водолазка, андай штаны тура сол. Міне, нағыз скулбек Дәл болдың. өзі ма? Скулбек болдың ғой, Жамбо. Болды ма? Болды, балам. Всё. Бар, магазинге кіріп кел енді, екі нан ал, бір сүт ал, балам. Ей, айтпақшы. Скулбектің иті бар еді ғой, Құтжол деген. Сол итін алып алайын да. Қойшы, иті бар ма не? Иә, иті бар. Итін алып алайын қазір. Құтжол, Құтжол. Болды, міне таза Скулбек. Енді мамасы жетіспей тұр. Таза Скулбектің составы болып тұрмыз ғой. Балам, бері кел. Бірінші сен О. тығыласың. Бірінші сен Алок, тығыласың. әкем, қалайсың? Жақсы, жақсы, өздерің қалайсың? Аман есенсіңдер ма? Папа алок болып тұрсың ғой сен. Болды, болды, балам, балам, магазинге барып келсей, бар. Ішке орай. Е, мына жерді қырғын қыз істеп қойыпты бірақ екен пикті бұрынғы. Е, ма, бұрында. Жақсы болатын еді негізі. Е, бұрында мына жерде білесің ба, бұрында ютубер шайқасында мына жерде Адайс екеумізді Қазгеймер бытшысын шығарып тастап еді ғой. Оу! От шыққан. Дави, дави, дави. Дави, дави. Хорош, хорош, хорош. 99 бердім ба? 99 бердім. Зонада желді, зонада желді. Қорқпа, қорқпа, брат, смело, смело. Нормально, нормально, нормально. Сол кез есіме түссе, жылағым келеді. Қой, сияқты бочкалар қанша рет жардың сен ютуберлер? И сол бочкалар қайда? Неге бочкалар жоқ, достар? Мен неғып пранкымды алып тастаған? Қазір. Мен пранкымды көре алмады ғой негізі. Мен бәріне пранк істеп жүрмін ғой. Брат, қарама, қазір кішкене ауырады. Уайымдама. Ойбай, мынау қалайша, қандай пранк болды мынау? Ё, самолетті кәдімгі бұрынғы самолет қылып істеп қойыпты ғой, иә, Жамбо. Е, Ә, мен Free Fire'дан шығып кірсем болды, бірдеңелер өзгеріп жатыр ғой. Атып салсам не болады? Е, маған оружиеңді бер. Условный бола ма? Ей, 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 ей! Папа, папа, кешірші. Юмпиді берші. Нені? Юмпиді бер. А, мә. Сол жоғынан. Болды. Ей, кім ФФ папасы? Е, ФФ ФФ патшасы кім? ФФ патшасы кім? ФФ патшасы кім? ФФ патшасы кім деймін? Кім ФФ патшасы? Ойнайды, ойнайды, берке, берке. Франк қой, франк қой, франк қой, кел, кел. Скулбек, Скулбек. Қазір сен 1,5 минут ішінде тығылып қалуың керек осы Клоктау районына. Түсінің ғой, иә, Клоктау районынан шықпа. Скулбекте, Скулбектің Иә. папасы футбол көріп отырады, міне. Мен мысалы мынаның ішінде футбол көріп отырамын. Сен тығылып қалуың керек. Көрмесе сен, оның ішінде көрмесе. Мен осының ішінде көремін ғой, міне, мына жерде телевизор тұр ғой, міне. Қайда телевизор? Андай бір фантазияң жоқ екен бір. Иә, иә деп ойластыра салатын жоқ па, не? Міне, міне, иә, иә, жарайды. Отыршы, бала. Ғой. Егер мен сені қазір тауып алсам, және 10 рет приседание істеуің керек болады. Иә, Скулбекте сондай. Мысалы, сабақ оқымай жатса, келеді да ұрысып береді, 10 рет приседание. Ой, не де. Сосын екінші рет тауып алса, ременмен ұра ма, бір бәле. Жан ет. Болды, бірақ тығыл, ей, Скулбек! Ойбай, Басай, ойбай, ойбай, не істеп ағатай жүрсің? болды. Терезеден Ағатай деп, секіріп ой, папатай, папатай, кешірім сұраймын. Қайдасың? Ай, сен қайдасың деген емес, мен футбол көріп отырмын мына жерде. Футбол көріп отырсың ба? Давай, давай, Португалия, Португалия, алға, Португалия. Қара, достар, Дайынсың ба? сары бірдеңелер жанды. Болды, тығылып болдың ба, Скулбек? Скулбек, дайындал. Питомец Скулбек, тауып мен білемін. береді. Сен ана үйдің ішінде екеніңді білемін, Скулбек. Үйдің ішінде отырғаныңды білемін. Ана қараса, үндемей қалды, көрдің ба? Үйдің ішінде екенін білемін десе, үндемей қалды ғой. Сен білмей қалады деп ойладың ба? А, Скулбек, Папа, қайдасың сен, балақай? папа, папа. Тексеріп алайын, тоқта, бір тексеріп алайын. Мынаны. Ой, не істеп жүрсің крышада? Ей, көріп тұрсың ғой мені. Бір тексеріп алайын, тоқта, бір тексеріп алайын. Ой, не істеп жүрсің крышада? Ей, көріп тұрсың ғой мені. Ой, забей А. просто. Бір осырып қалшы да. Есімен барам. Қой. Өте ыстық та? Өте, өте ыстық. Болды, нан Өте, ішіндесің ғой сен, өте нан ішіндесің ғой. Өте, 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 өте ыстықсың, брат. Екінші қабаттасың ғой, иә? Білем, дайындал, ей! А! Не істеп жүрсің, досик? Сен өте ыстық дедің ғой? О, о, өте ыстық па? Өте ыстық та? Өте ыстық, өте, Болды, нан өте ыстық. ішіндесің ғой сен, нан ішіндесің ғой. Өте, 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 өте. Достар, Жамбо бар ғой, ыстық суық деген ойынды ойнамаған сияқты ғой мынау. Түк білмей мынау. Мен айдалып жүрсем, өте өте ыстық деген несі мынау? Түсінбедім мен. Примерно башняның жанынан, брат. О, о, қайда тұрып қалсын, түсін. А, тоқта. А, Көріп жоқ, қойдың, мына иә? жерде. Жоқ, мына жерде емес. Жамбо, мені көріп тұрсың ба? Иә, иә. Ыстық прям, ыстық. Ай, ыстық, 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 ыстық. Мына жер- Ай, ыстық, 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 ыстық. Мына жерде ыстық, қып-қызыл болып кеткен. Мына жерде қып-қызыл болып кеткен. Білмеймін, брат. Мына жерге не істеген? Краска төккен ба біреу? Брат, өлем мен, серьезно айтамын, өлем. Шыға сал, болды онда, шыға сал. Брат, міне, мына жақтамын. Қане? А, таптым! Уаху, достар! Мен жеңдім, достар! Бірінші раундта. Болды, достар, ендеше екінші раунд бастаймыз. Скулбектер папасымен бірге көшіп кетті. Ол Клоктаур ойнамаймыз. Пикта ойнаймыз, кеттік мен районда. Мен районда қазір, мен районның қыр-сырларын бәрін білемін мен. Тығылатын жерлерінің. Өзің тығыласың ба? Мен тығыламын бірінші. Міне, Скулбек, мына жерді санайсың, мына жерді санайсың. Міне, жабысып осы жерге сана. Ол 1, жерде ма? 2, 3, иә. А, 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 а. Пиктің іші ғана ғой, досик, иә? Иә, иә, әрине. А, Сырты а, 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 а. Сырты болмайды ғой. Болмайды, болмайды. А, а, а. Ема, достар! Ема, таба алмайды мені. Ей, ана кус мус бола ма даладағы? Ананай, най нарай, нарай, лай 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 лай. Ей, не істеп жүрсің ол үйдің ішінде? Ей, кіріп шық, не істеп жүрсің ол жерде? Жамбы, не істеп Досик жүрсің? Кіріп шық? тауып аламын мен сені, ше, мына жартастың жанындасың ау деймін че-то. Жамбы, жоқ, жоқ, ол жерде емессің, ол жерде емессің, ол жерге бармай, ол жерге бармай ақ қой. Айдосың енді. Жамбы, ол жерге бармай ақ қой, сен мені бәрібір таба алмайсың, футбол патшасын. Болмай қалды ма, досик? Ойбай. Ай, зажим болмай қалды. Мә! Жарайды, жарайды, есеп бірде бір. Жарайды. Міне, мына жерде футбол көріп отырамын мен Лабутенде. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, Все, дайынмын мен. 33, 59, 60! Соқпа, көріп тұрған жоқсың. Көріп тұрмын, көріп тұрмын, көріп тұрмын. Мен сені білемін, ана ағаш үйдің төбесіне түссің ғой сен. Жаман. Жо, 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 жо. Білемін ғой, өтірік жо, жо, жо демей ақ қой, ағаш үйдің төбесінде жатсың сен. Жо, Қайдасың? жо, жо. Сен қайдасың? Жамбоны іздей жүрсем, үйдің төбесінде қап-қара біреу отыр ол. Сосын білдіртпей оны мен ойнайын деп шештім. Ха-ха-ха. Көз алдымда жоқ болып кеттің, прикинь, досик. Мен ағаш үй жақ тексеріп жүрмін. Ой, ағаш үйдің төбесінде. Так, мына жерде болсаң, мына жерден. Онда ағаш үйдің төбесінде жоқ болсаң, онда сен ары қарай кетіп қалдың ғой, Лабутен жақтарға бір шамамен. Мен көріп тұрсың ба, Жамбо? Е. Ей, дауысың мөлдіреп кетті ғой. Дауысың дірілдеп кетті ғой, Жамбо. Жамбо, мына Лабутеннің ішінде жүрген жоқсың ба? А? А? Шығы! Абдушинан. Абдушинан жатсың ба? Достар, бүйтіп секіріп Лабутеннің үстінен қарасам, ол шатырдан түсіп кетіпті. Сосын оның ізінен қудым. Сен табам дегенше мен ұйықтап алайын, иә, досик. Сен табам дегенше мен ұйықтап алайын, иә, досик. Жамбо, мына жердесің ғой, шықсай, білемін ғой. Міне, мына жердесің ғой, Жамбо. Шықсай, Жамбо. Жамбо, мына жердесің ғой, шықсай, білемін ғой. Міне, мына жердесің ғой, Жамбо. Шықсай, Жамбо. Жамбо, қайда қаштың, Жамбо? Қайда қаштың? Ей, Жамбо, Жамбо, қорықпа, қорықпа, Жамбо. Жамбо, қорықпа, мен естідім мына жерде сені. Қай жерде? Бірдеңе, бірдеңе, фух, өте қалды ғой, Жамбо. Жүгіріп, қашып жүріп болмайды, Жамбо. А, болмай ма, не? Сен емақ, сен рахат екен еш. Жүгіріп, қашып жүре бересің. Емақ, Жамбо, сен жалған ана, мына үстінде жүрдің ғой, мен өтірік сен көрмеген сияқты жүрдім. Сен рахат екен еш. Жүгіріп, қашып жүре бересің. Сен, сен, сен. Емақ, Жамбо, сен жалған ана, мына үстінде жүрдің ғой, мен өтірік сен көрмеген сияқты жүрдім. Сен бол, бір орында болам, бір орында, серьезно айтамын. Көті бол екенсің, бірдеңе фух өткізіп, зулатып бара жатыр ғой. Неге айтпадың сразу? Өзің кінәң Зулатып сразу. бара жатыр ғой. Өзің кінәң, досик. Түсінсем бұйырмасын. Жамбо? Ау. Атпаш, атпаш, ағатай. Бері кел, бері кел, Скулбек! Бері кел, Скулбек! Ей, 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 тоқта, ей, тоқта, тоқта, ей, Скулбек, саған болмайды ғой. Скулбек, бері кел алдыма. 10 рет отырып тұрасың. Ау, приседание бар екен ғой, айтпашы. Иә, скулбой ойынында сондай ғой. Скулбек, 1! Скулбек, 2! Скулбек, 3! Скулбек, 4! 5! 5! 6! 7! Мынау 8! 8! 9! 9! 10! 10! Болды, 11. Скулбек, енді сен кезегің бар. Анау ағаш үйге барады, сана арт қарап. Енді мен тығылам. Досик, естіп қойдым мен осы жақта. Естіген жоқсың, өтірік соқпа, Жамбо! Естіп қойдым мен. Көріп қойдым даже мен сені. Досик, шыға сал Көрген болды. жоқсың. Ұтылдың сен. Сен мені көріп қойдың деп ойлайсың ғой, ә? Ема! А, Кешір, осы келатсың да. ба? Осы да анықтап тастайықшы, міне, осы да болды. Кім ФФ патшасы екен? Қазір кім жеңеді, сол ФФ патшасы. Түсіндің ғой, иә? Ай, сен өлдің ғой онда. Біткен жерің осы ғой. Жамбо, осы картада абайлап ойна, мен кез келген жерінен шығып қалуым мүмкін, Жамбо. Давай, давай. Қазір кім ұтады 1-1, сол нағыз ФФ-ның патшасы болады. Ой, Түсіндің ғой? болды. Одан кейін отмазкалар болмайды. Ой, болмайды. Точно. Ой, ойнадым деген. Той. Болды, онда зонаны алып алайын. Болды. До конца жүремін вообще. Болды, онда мен шипер жақтан келе жатырмын онда. Шипер жақтан ба? Точно ма? Эх. Эх. А, Жамбо, Досик, қорқып атып қалдың ба, білмейді екенсің Жамбо? сен. Граник атып біле ма десем сен, Досик. Жамбо, қорқып қалдың ба? Шыныңды айт. Жамбо, қорықпасай. Жамбо, қорықпасай, Жамбо! Қорықпасай, Шлемің қайда, Досик! Жамбо? Шлемің қайда сенің? Шлемің қайда? Қайда? Шлемің Шлемің қайда? көрінбейді ғой, Жамбо. Йо, мен кәдімгі бұрынғы легендарный кездер сияқты Скорпионды ұнап алғанмын ғой. Жамбо, біз негізі тығыл емес, өлі ойнап жатыр едік қой, не болып кетті? ФФ патшасы талас болып кетті ғой. ФФ патшасына талас болып кетті ма, турнир болып кетті ма, бірдеңе болып кетті, достар. Не істеп жатырсың? Сенікі қойып келе жатсың ба? Ой, Жамбо, өйтіп пуш етпей ақ қой, бәрі, бәрі, бәрібір ала алмайсың. О, деп скоростьпен келесің ғой. Ай! Күтіп оқ! Санайын ба? Иә, иә, сен санайсың. Осы жолы тапсаң бар ғой, точно ФФ патшасы деп айтамын сені. Сен таба алмайсың, мен саған айтайын. Ай. Най, най, Сен ше, тағы да ішіне кірмедің ғой. Қайдан Оны білесің? сразу біліп қойдым да. Екінші қабатта да отырған шығармын. Та да отырған шығармын. Чө, чө, Қайдан чө. білесің? Мәш! ФФ-ның патшасы! ФФ-ның патшасы менмін! Көрдіңдер ма, достар? Не деген хедшот, көрдіңдер ма? Міне, болды. ФФ-ның, достар, міне, ФФ-ның патшасы деген атақты қайтарып алдым өзіме. Мына жерден бір фотоға түсіп алуым керек, бүйтіп. Пиктің патшасы, ФФ патшасы, міне, бір фотоға түсіп алды. Шиқ! Болды, достар. Осымен, достар, видеодан соң лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Сіздермен бірге болған бұл мен ФФ-ның патшасы және менің қасымда Скулбек.